ауыл шаруашылығы басқармасына да жаңа басшы келді бұл қызметке саламат аман келді тағайындалды ол осы уақытқа дейін қатар жауапты жұмыстарды атқарып келді алдағы уақытта да ауыл шаруашылығы басқармасына тың бастамалар мен жаңаша серпін әкелет деп ойлаймын деді махамбет Осыпқанбетов. өмір тоқталсақ ол 1983 жылы атырау облысы индір ауданында дүниеге келген білімі жоғары Халид досмұхамедов атындағы атырау мемлекеттік университетін экономика қазақ гуманитарлық заң университетін құқықтану атырау мұнай және газ институтын мұнай және газ ісі мамандықтары бойынша бітірген еңбек жолын 2005 жылы атырау облысы ауыл шаруашылығы департаментінде қаражат және несие саясаты бөлімінің бас маманы қызметінен бастаған бүгінге дейін түрлі жауапты лауазымда болған